Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен бенто тортының өте оңай жасалу жолын көрсетемін. 3 жұмыртқаға шекерді қосып араластырамыз. Онын какао қопысқышты араластырып аламыз. Барлығын біріктіріп араластырамыз. Диаметрі 28 сантиметр болатын формаға пергамент қағазын төсеп, үстіне қамырымызды салып жаямыз. Сосын қызып тұрған духовкада 180 градуста 20 минутта пісіріп аламыз. Кремін дайындаймыз. Сахарная пудра, творожный сыр, кілегейді қосып, жақсылап крем болғанша араластырамыз. Кожымыз пісіп шықты, пергамент қағазын алып, суытамыз. Енді жүрек формасымен 4 бөлікке бөліп шығамыз. Кремді кондитерлік қапқа салып аламыз. Енді видеода көрсетілгендей торттарымызды жинаймыз. Кремнің қалған бөлігін қызғылт түске бояп алдым. Дайын торттарды арнайы қорапқа салып, бетін сәндеуге кірсеміз. Міне біздің бенто торттарымыз дайын болды. Өте оңай көргендеріңіздей, жасап көріңіздер. Менің каналымда бенто тортының және бір рецептісі бар, сілтемесін описаниеге қалдырып кетемін. Қалған кожадарымыздан видеода көрсетілгендей, кішкене трайфл десерттерін жасап жіберуге болады. Міне қалған кожадарымыздан осындай десерт дайын болды. Жасап көріңіздер өте оңай. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, лайк басып комментарий қалдырды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.